Жан шуағы, күн шуағы, арайма, ұстаз деген әулиедей талайға, басын ең өткен жоқ па бестігін, әл-фараби, Омар Хайям, Абайдан деген
құрметті ұстаздар, құрметті оқушылар, ардақты ата-аналар. Бүгінгі күні білім күні мен бірінші қыркүйек білім күні мен шын жүректен сіздерді құттықтаймын. Биыл міне былтырғы оқу жылында осы мектепте орта мектепте 24 оқушы аяқтаса, ол 24 оқушының 10 оқушысы жоғары оқу орнына грантқа түсті. Негізгі мектепте 90-ға жуық бала аяқтаса, сол негізгі мектепті аяқтаған баланың тең жартысы жаңағы колледждерге оқуға түсті. Енді биылғы жылы мектебімізде өздеріңіз көріп отырсыздар, мектепте сыртқы фасад жұмыстары 27.400 мың теңге көлемінде ремонт жұмыстары жүргізілді. Алдағы уақытта тағы мектепте тағы қалай өзгерістер күтіп отыр. Құрметті қалайық, бірінші қыркүйек білім күнімен шын жүректен құттықтаймын. Міне биыл мектебімізге бірінші сыныпқа 100-ден артық бала бірінші сыныпқа қабылданды. Осы балаларымыз, балапандарымыздың жолы ақ жол болсын. Ең алғашқы қоңырау мемлекетке осы оқушылардың жеке азаматтық қалыптасқан кезеңінен басталады. Сондықтан құрметті ұстаздар, құрметті оқушылар, ардақты ата-аналар, мектеп оқушы ата-ана бірге жұмыс жасаған кезде ғана мектеп жұмысы алға басады. Сондықтан үнемі мектепте демеуші болып жүріңіздер. Тағы тілегімдеріңіз құтты болсын. Барлықтарыңызға бақыт, табыс тілеймін. Балапандарымыздың жолы ақ жол болсын. Рахмет. Thank you.
Ордасына келіп бүгін кенже баламды сабаққа беріп отырмын. Мынау 76 мектепке Әлихан Бөкейхан атындағы білім алып бүкіл ата-аналарды, мұғалімдерді білім күнімен құттықтап еңбекті жеміз табыс тілеп ары қарата балаларымыздың болашағына атсалысуына мыңда бір рахметімді айтамын. Балаларым осында білім алған екі балам осында оқып жатыр. Жақсы.
Сәмеш Жылманұлы Абек. Бин Алғашқы Қоңырау. Қасиетті өткен жеңімпар екен.
Мектеп зерін. Мектеп табалдырған